Сәлеметсіздер ме, балақайлар? Қайырлы күн! Қазақ тілі сабағына қош келдіңіздер! Сабағымызды жұмбақ шешумен бастаймыз. Экранға назар аударып, жауабын бірге табалық. Жаздай қыдырады, қыстай тынығады. Ол не? Өте жақсы! Аю! Аю балдар қайда болады, және ол немен қоректенеді? Дұрыс айтасыздар, олар орманда өмір сүреді, және де балды өте жақсы көреді екен. Осы аю сөзіндегі ю әрпін қайталап көрейікші. Ю, ю. Қандай ерекшелік байқадыңыздар? Олай болса, балалар, бүгінгі сабағымыздың тақырыбы «Ю» әрпінің жазылуы. Бүгінгі сабақтан «Ю» әрпінің емлесін сақтап жазуды меңгересіздер. Мәтіннен «ю» дыбысы кездесетін сөздерді тауып, дыбыстық талдау жасауды үйренесіздер. Ендеше барлығымыз экранға қарап, осы «ю» дыбысының ережесін бірге құрастыралық. «Ю» – дауысты дыбыс. Ол бізге орыс тілінен енген дыбыс. Екі дыбыстан, яғни дауыссыз «и» және де дауысты «у» дыбыстарынан құралған. Сөзде «ю» дыбыстары естілгенімен, жазуда олардың орнына «ю» әрпі жазылады. Мысалы, жазған кезде «ою», ал естілгенде «ою». Олай болса, барлығымыз экранға назар аударайық. Оқушылар, берілген сөздерді оқып, осы сөздердегі дыбыс пен әріпті бірге санайықшы. Дыбыс саны мен әріп саны сәйкес пе? Себебі неде деп ойлайсыздар? Дұрыс айтасыздар. Олай болса, осы көбею сөзіне дыбыстық талдауды бірге жасап көрелік. К – дауыссыз, Ө – дауысты, Б – дауыссыз, Е – дауысты, Ю – И – дауыссыз, және де У – дауысты дыбыстарының қосарлануы арқылы жасалған. Яғни, балалар, осы көбею сөзінде 5 әріп, 6 дыбыс бар екен. Ю дыбысы қосарланған дыбыс. Олай болса, қалған сөздерге де дыбыстық талдау жасап, өз достарыңызбен, мұғалімдеріңізбен бөлісуді ұмытпайық. Балалар, осымен сабағымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше, сау болыңыздар.